Елімізде Дауыс қоғамдық байқаушылар коалициясы құрылды. Оның құрамына 160-тан астам ұйым енген. Коалиция жұмысының басты мақсаты сайлаудың әділ өтуін бақылау және азаматтардың сайлау мәдениетін қалыптастыру. Тілшіміз жалғастырады. Дауыс қоғамдық байқаушылар коалициясы ашықтық және демократиялық қағидаларына негізделген жаңа үлгідегі институт. Коалиция төрағасының айтуынша, байқаушылар саны жыл сайын артуда. Мәселен, 2019 жылы 43 мың адам болса, қазір бұл көрсеткіш 100 мыңға жеткен. Сонымен қатар, байқаушылар ұйымы алдағы мәжіліс және мәслихаттар депутаттарының сайлауына қоғамдық байқаушылар ретінде қатысатынын мәлімдеді. Қоғамда осы сайлау науқаны жылдан жылға еліміздің күнделікті өміріне еніп келеді. Яғни дегеніміз ол әрбір науқан сайын азаматтарымыздың жаңағыдай байқаушы ретінде сайлау үрдісін әділ ашық түрде өтуіне өз белсенділігін арттыруға деген ниеттері артып келеді. Бізде мысалы 160-тан астам еліміздің әртүрлі деңгейде өңірлік болсын, республикалық болсын, әртүрлі салалық бағытта болсын үкіметтік емес ұйымдар серіктестеріміз бар. Тек қана науқанға ғана, науқан болған кезде ғана қатысып, белсенділік танытып жүретін ұйымдардың айырмашылығымыз. Біз осы мәселе бойынша жүйелі түрде шұғылдануымызға ниет білдіріп отырмыз. Бұл дегеніміз енді мынау халықтың арасындағы мынау электоралдық мәдениетті арттыру бойынша, яғни оқыту жұмыстарын жүргізу бойынша біздер жүйелі, біздің өзіміздің де білікті, қаншама тәжірибесі мол мамандарымыз бар, оқыту мәселелерін жүргізу бойынша жұмыстар атқаратын болады. Ал коалиция ұйымының тең төрағасы әрі журналист Ербол Мәндібек ел болашағына бейжай қарамайтын азаматтар мен әріптестерін тәуелсіз байқаушы болуға шақырды. Мен дәл осы Дауыс дейтін жағы қоғамдық байқаушылар коалициясына қосылдым және осы сайлаудың мейлінше әділ өтуін және де басқа да осындай ұйымдардың бірге жұмыс істеуге шақырамын және сөз күйінде емес іспен дәлелдеу. Сондықтан менің ойымша осы алдағы саяси науқан барынша әділ өтеді бұрынғыға қарағанда. Өйткені қоғамдық бақылау деген жалпы халықтың назары дегеннің өте сұмдық. Сондықтан менің ойымша бұл жерде ең басты бір ғана қағидат бар, ол сенің өзіңнің азаматтық ұстанымыңды және патриоттық өзіңнің ниетіңді іспен дәлелдеу. Айта кеткен жөн, бұл ұйымға мемлекеттен қаржы бөлінбеген. Дегенмен мамандар коалиция бір реттік бастама емес екенін, оның әрі қарай жүйелі жүзеге асатынын атап өтті. Ерлан Шаншархан, Мамырбаев Нұрғали, Хабар 24.